убиваю! Милиция! Брат! Я что убил? Убегай! Шымкент қалалық ішкі істер басқармасының жедел басқару орталығы жеке құрамға Шкода автокөлігін ұстау бойынша бағдарлаған. Осы көлікті тәртіп сақшылары Бейбітшілік көшесінде анықтайды. Жүргізуші инспекторлардың сөзіне бағынбаған көрінеді. Жүзек сілтемесінен Шкода автокөлігі 504 мемлекет нөмірін ориентировка берген бізге. Ориентировканың себебі Громова көшесінің бойында Nissan автокөлігін қысып, ерегісті алып, жаңағы құжатымен келтін әкетіп қойған ғой. Сол бойынша жүзекті сілтемені жүріп, Бауыржан Момышұлының бойында 99 автокөлігін соғып кетіп, сол жерден қашып кеткен кезде біздің экипаждың балалар көріп, артынан жүріп отырып, 8-ші мөлтек ауданында ұстады. Егесі мас халде өзін дұрыс қарсылық танытып, біздің балаларға бағынбай көмек сұрап, шақырып, ұстап тұрмыз осы жерде. Енді не істейсіздер қазір? Қазір істегенде РУ-ға апарып өткіземіз, себебі жаңағы құжаттарын алып қойған. Заңсыз, иә? Заңсыз құжаттарын алып қойған. Одан кейін ГМО-ға экспертизаға апарып, заңды жүзеге аламыз. Бұл көліктің егесі жол көлік оқиғасын жасап, оқиға орнынан қашып кеткен. Тіпті бір жүргізушінің құжаттары мен көлігінің кілтін заңсыз алып қойған. Мына жүргізуші жәбірленушінің бірі. Оның автокөлігін ол соғып қашып кеткен. Бауыржан Момышұлында тұрған мен. Сөйтіп, қызылда тұрғанбыз. Алдында ана 504 алдында тұрған. Содан жаңа милиция жігіттері жүгіріп келіп осының машинасын ашпақшы болды. Сөйтіп, бұл ашпады. Мен пірштігіме келген деп машинаны артқа беріп, бергенім сол еді. Бұл артқа келді де тура артқы есігімнен келіп артқа ұрады ғой. Сөйтіп, милициялар есігін аша алмайды. Ұрады да алға береді де ытқып шығып қашады ғой. Сол жерде қалып кеттім ол. Сосын жүзеге звондадыңыз ба? Жүрек көшедегі милиция жігіттері звондады. Мас қой ол. Уже машина айдау шамадан шығып қойған ғой. Сөйтіп қарсылық көрсетті сол үшін. Қарсылық көрсетіп жатыр ғой, ешкім көнбей жатыр ғой, көріп тұрсыздар. Көлікті соғып қашып кеткен жүргізушіні тәртіп сақшылары дер кезінде ұстады. Әйтпегенде мұның соңы немен аяқталары белгісіз. Өйткені жүргізуші көлікті тал түсте мас халде айдап жүрген. Қанша спирттік ішімдік іштіңіз? Бір пиво. Бір пиво? Екі тарапты да полиция қызметкерлері аудандық полиция бөліміне жеткізеді. Онда оның көлік апатын жасап, оқиға орнынан кетіп қалғаны үшін әкімшілік бұзушылық кодексі бойынша іс қозғалады. Ал оның бөтеннің құжаттарын алып кеткені және сақшыларға бағынбаушылық көрсеткені бөлек қаралатын болады. Жүзекі сым тетігіне түн ортасында Омарова көшесінде ер азаматтың жатқаны жайлы хабар келіп түседі. Оқиға басына дәрігерлер мен тәртіп сақшылары келді. Ес түсі жатқан азаматты ояту оңай болмады. Кейіннен ақхалаттылар мас азаматтың қан қысымын тексеріп, жалпы жағдайын қарап, оны ауруханаға кететін болып шешті. Жиырма төртінші маусым күні сағат 6-лар шамасында Темірлан елді мекені Бөгенбай Батыр көшесінің бойындағы тұрғын үйдің шатыры мен бөлмесіндегі үй заттары жанып жатқаны жайлы суыт хабар келеді. Оқиға орнына екі өрт техникасы мен жеке құрамнан 9 адам жетеді. Өрттің бетін қайтаруға 40 минуттай уақыт қажет болды. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды 2 сағаттың ішінде толығымен сөндірді. Қазіргі таңда өрттің шығу себеп салдары анықталуда. Thank you.